14 жаска толган балаларга арналган. Кейіпкердің тұлғалық қасиетін ашып, болмысына баған беретін емен жарқын хабары төріңізде. Біздің бүгінгі мейманымыз белгілі жырау, еліміздің мәдениет саласының үздігі Арнұр Көшенұлы мырза. Арнұр аға, емен жарқын хабарының төріне қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді Арнұр Көшенұлы есімі аталса, елең ете қалатын, құрметпен қарайтын жұртшылық көп. Осы ғұмырыңыздың өн бойында әке аманаты, бабаның жолын жалғау деген бір үлкен жауапкершіліктерді арқалап жүрсіз ғой. Осыдан бастасақ, осы ұлы мұраттың үдесі турасында сөздің басын. Енді мен әкемнен 10 айлығымда қалдым ғой. Кішкентай кезімізде осы есімізді білгеннен сол әкеміздің үнсіз үнтаспасын тыңдап өстік біз. Бір мойнымызға сол кезде кішкентай кезімізден осындай бір жүк артылғандай болды. Әке аманаты деп отырсыз ғой. Иә. Соған байланысты осы да әке аманатын әрмен қарай дамыту деген мәселе кішкентай кезімізден біздің миымызға тоқылып қалды. Сосын жаңа өлең айтып отырамыз. Айтып отырсаң ана шешем марқұм жұпар ғой шешем. Сол енді айтып отыратын тұғын. Сен әкең басқа былай қылып айтатын тұғын, мақамды былай қылып айтатын тұғын деп. Шешем енді Найманның қызы, бірақ енді әкеммен кейін ойлап отырамыз ғой. Әкем енді 27 жасында қайтыс болды. Бір екеуінің отасқаны 10 жыл екен сонда. Қандай аз ғұмыр дейсің? Иә, аз ғұмыр, 10 жыл отасыпты. Кейін ойлап отырмын ғой, енді көп жыл отасқан екен деп ойлаймыз. Енді кейін енді әкемді зерттей бастағанда есептеп отырсам, әкеміз ерте үйленген 17 жасында. Иә. Сол кезде осына ерте мектепке барған ғой. Пединститутта, Гогол атындағы институт қабырғасына танысып, отбасын құрған. Сол кезде 4 бала туыпты үлгірген, Көшенұлының жары болыпты үлгірген. Содан енді кішкентай кезімізден бастап, сол мектепке барғаннан, мектеп табалдырған аттағаннан бастап, сол домбыра алдық қолыма. Бидас ағам үйретті, орта үлкен ағам Арбал деген үйретті, Арбал деген ағам үйретті, домбыраны былай тартады деп. Сонымен үйрендік қой, сол мектеп қабырғасынан бастап әйтеуір кішкентай ән жырға, миымызға тоқылған нәрсе осы әке аманатын әрмен қарай дамыту деген нәрсе болды менің миымда. Қазір шүкір ғой, әйтеуір жыл сайын дәстүрлі Көшенұлы атындағы, Рүстембеков атындағы дәстүрлі фестивальдер болады, жыр кештері болады. Әр жерде әкеміздің аты өшкен жоқ, қайта жаңарып бара жатқан сияқты болып көрінеді маған. Әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін деп айтып кеткен бабам қазақтың қағидасы бар. Жалпы осы әкеңіздің көзін көрген сол кісінің бір даралығына, болмысына куә болған адамдардың өзі сізді бір маңдайыңыздан сипап, еркелетіп, осы арқаңыздан қағып келе жатқан секілді бір сондай тыныс сезіледі ме өзіңізге? Біз кішкентай кезімізден үйге енді осы облыстан, осы Алматыдан келеді. Жалпы гастрольдік іссапар дейді ғой. Біздің Ақжар ауылына гастрольдік іссапармен келген кезде бірінші келетін үй біздің үй тұғын. Көшенұлының отбасына сәлем берейік деп келіп едік деп. Біз сол төбеміз көкке екі ел жетпейді. Ол уақытта кең заман бір қойды сойып тастап, дастарханды жайып шешем марқұм. Осы қаншама адам, қаншама енді шын айтайын Нұрғиса Тілендиев, Роза Бағланова, солардың анам мен Темірхан Әбізетов деген журналист ағам бар тұғын. Сол айтқан Арнұр өзін өзі тәрбиелеген бала деп. Мысалға енді біздің шешеміздің тәрбиесі болды. Одан бері де әкеміздің көзін көргендер айналайын Арнұр жөнінде маңдайымыздан сөйтті. Одан Көшенұлының отбасы деп кезінде Әбілда Тәжібаев, Рахманқұл Берлібаев, Мардан Бәділдаев, Надежда Лушникова. Шын айтқан соларды көріп өзімізді өзі тәрбиеледік. Келген адам бәрі Көшенұлының отбасы деп келеді. Сонымен өзімізді өзіміз тәрбиелеп соларға қарап өстік. Сосын әкемнің құрдастары да қазір сиреп кетті ғой. Әкеммен бірге оқыған, әкең біздің үйде жатып еді, әкең екеуміз мына жерде құшақтасып жатып едік, бірге квартирада тұрып едік. Сосын әкеме жазған хаттарды оқимыз. Кішкентай кезімізден бір жолама деген нәрсеге біз жолақ ашыппыз ғой, бала үйір болады ғой. Сол бір қоңыр шемадан бар. Соның ішінде жазған хаттары, күнделіктері бар. Сағынышты елге жазған. Соларды оқып отырып, достарына Серік Сейтмағамбетовтің Көшенұлыға жазған хаты бар.
Көшенейдин оган жазган каты бар. Амит Жаңабаевка жазган каты бар. Солардын баарын окуп, баары Көшенейдин баласы деп. Мен ал эсинде Турмагамбет ауылында бир талай жыраулар, аксакалдар. Осы бурун Кызылурда Саба жарменке деген болатын тогу жаңа базардын ичинде. Мени калдырмайт. Ана Калишин кысып, Шамшат апам бар, Орак Данекер бар со көздөгү. Автобус менен чыгат, ана Кубан деген. Жолдан мени алып кетет. Сонда ортага тарбиялап жүргөн го, мен жасмын билмейм, өлөң дүрс айта албайм да. Сон бир күн со аксакалдардын айтып отканы шешем эстип жылап отур экен, неге десем, акеси болгондо домбырасын кулагын келтирип беретин эди го, эң болмаса дурстап деп. Мен бүт домбыраны кулагын да келтире албайтын болгонум го. Сол энди акебиздин осы замандастары, көзүн көргөн, кийин Алматыга барган кезимде бир талай мени мен деген акын, мисалы мен деген жазуучулар издеп келип Көшенейдин баласы окууга түшүптү деп. Кандай керемет бир курмет, я? Курмет, мен энди консерваторияга түшкөндө ауылдын кара баласымын, 89 жылдым, ошо Алматыны көрмөгөнмүн. Сонымен энди ауылдын көлөмү го жүргөнүбүз. Алматыга документ тапшырып атсам, бир ачка келген апатемен да, о кезде чын айтайын, бирөөгө сүйлөө деген Алматыда энди бир түрлүү энди өзүн кобалжып турасың, документ өткөрүп атканда, үлкен кала, тең бөлүк консерватория, ал жерде кобалжып турсам, сиз Көшенейдин ким боласыз дейт маган. Документ кабылдап аткан. Баласын. Я же мен жалтактап баласымын дедим. А, сиз Көшенейдин баласысың ба айналайын деп, анау туруп бетинен сүйт. Сосын сүйтсем, Рахманкул Бердибаевдин кызы экен, Айжан Бердибаева деген. Энди истүү бар го бул. Я. Я, ғалым ол да зерттеуші. Я, қазір мықты ғалымдардың бірі ол кісі. Сол екен сүйтсем. Кейін әкесіне апарып сәлем бергіз. Сол менің әкемнің руководителі болған Оразгүл Нұрмағанбетова. Со Алматыда биз о кисинин тек каттарын, сүрөттөрүн гана көргөн. Бир күнү со киси издеп келди мени. Көшенейдин баласы окууга түшүптү го деп. Энди ол эң доктор ол кезде. Мыкты. Я, сынчы акындар келип, канчама Әбілда Тәжібаевтарга апарып сәлем бергизип. Со өзүм үчүн айтам, Иранга айбаган мен сол жакта тааныштым. Әкең курдасы мен айналайын деп. Сүйтүп жазуучулар үйүнө апарат Алмасагам. Сүйтүп сол үчүн айтам, акын жазуучулардын бираз ортосуна түшкөнмүн. Сүйтүп я. Жалпы небары 27 жыл гана ғұмыр кешсе де, осындай артына өшпес із қалдырған салихалы ұрпақ қана емес, өзінің құрметін, өзінің көре алмай кеткен жақсылығын перзенттеріне жылғысты еткен әкеңіздің де бір қазақтың жыраулық өнеріндегі шоқтығы биік даралығын аңғартып тұрған бір айғақтар болса керек мұның баршасы, иә? Жаңағы Темірхан Әбізейтов айтады, бір күні бір ағамыздың үйіне барып жақтырмай қарады дейді, үйіне барып едік. Көшаға дейді енді ол кісілер, көшпан деген. Сол барып едік, жақтырмай қарады. Сосын Темірхан жүріп кеттік деді дейді. Кейінде жүріп кеттік деп. Сол түнде біреудің үйіне барып есігін қақтық, Алматыда звоногын басып едік, ашсы дейді. Сол аузыма қиып қалыпты дейді. Барған үйіміз Нұрғиса тілендейіп түнеген екен дейді. Ол деген көшпан Көшенейге келді деп барлығын жасап жатып, түн деген жоқ дейді. Сонда ана көшағамның абыройының биіктігі ғой дейді. Сол Нұрғиса үйіне барып дейді ғой. Түнде. Қазақтың менмін деген марғасқалары мен иығы тең дәрежеде араласқан әкеңіздің бұл да бір мықтылығы десек, енді рухы шат болатын шығар, иә? 26-27-дегі балдар қазір жыламай тамақ ішпейді қарап отырсаңыз. Қандай есімі дүркіреп күллі республика көлемінде осындай бір өзіне деген шын мәнінде мойындатып кеткен жырау болып тұр ғой. Енді жыраулық өнерді осы ұлттық мәдениетіміздің бір алтын діңгегі деп балаймыз. Жыраулық өнердің шамшырағы маздаса, шын мәнінде сонау бір саф көне дәуір, бағзы дәуірден жеткен бір тазалықты, біздің ұлтымызға ғана тән бір киелі өнердің құдіретін ұғынамыз. Дегенмен сол саланың қандай бүгінгі таңда мәселесі бар деген кезде ойланып та қалатын сәттеріміз бар. Кезінде таңды таңға ұрып жырлаған жырауларымыз болды. Оны сілтідей кірпік қақпай тыңдайтын сондай бір мықты тыңдаушысы болды. Ол кезеңдерде мінекей өтіп үлгерді ғой. Қазіргі күні бұл салада қандай мәселе көресіз өзіңіз? Қазір енді жыраулық өнердің шоқтығы биік қой. Енді әр жерден мысалы университет қабырғасында бар, сосын музыкальный колледжде бар, мысалы әуезі колледжде, Қазанғап атындағы да. Өнер мектептерінің барлығында жыраулық сыныптар бар, класстар бар. Барлығында жұмыс істеп жатыр. Енді бізде шамалы ақсаңдайтын мәселе репертуар мәселесі. Оны мысалға театрларда, басқа мәдениет үйлерінде болады, бір 2.5 минут беріледі. 2.5 минут беріледі, бірақ енді халық оған қанбай қалады, тоймай қалады.
халықты үйрету керек, сосын идеологияға қосу керек те жырауларды. Негізі. Жырауларды. Мысалы, жыраулар мықты идеолог болады көбінде. Идеология шамалы қолдаса, содан кейін идеология ретінде бүгінгі күні мынау мешіттің имамдарын билік өкілдері жақсы пайдаланып отыр, иә? Білеміз, барлық саяси жиындарда, барлық үлкен ресми шаралардың барлығында осы мешіттің өкілдері бас көтеріп отырып, сол жерде бір халыққа үнемі осы бір татулықты, елдегі мызғымас бірлікті сақтаудың бір идеологиясын үнсіз насихаттап отырады. Бәлкім дұрыс айтасыз, өздеріңіз секілді жырауларымызды шын мәнінде идеология құралына айналдыра алсақ, елге айтатын қаншама ұлағаты бар, иә? Тек соның бір әдемі жолдарын таба білсек, насихаттап. Иә, ол әдемі жолдарын таба білу керек. Мысалға, молдаларды жақсы имамдарды пайдаланып отыр ғой. Мысалға, жыраулардың айтып отқандары бәрі Құранның түсірілген жырлары ғой. Құранның мысалға. Біле білген адамға. Мысалға, Шораяқтың ғұмырлары молла ғұмар дейді. Тұрмағанбет мысалға мектеп ашқан барлығында кезінде, медресе ашқан. Енді сол мысалға айтылып отқандардың барлығы бұны өлең жолдарымен түсірілген де, айтылатын жыр термелердің барлығы, қарап отырсаңыз. Енді жыраулық мәселеге, сол репертуар мәселесі, сосын шамалы мақам бұзушылық бар бізде. Үрсінбек, менің Көшенейдің әкесі Үрсінбек жырау айтады екен, Көшенеймен бидасы шақырып алып, ай балаларым, сөз әр жерден табылады деп, мақамды бұзбаңдар деп. Біздің өзің сыр бойына тән бұл мақам. Сыр бойына барсаң жыршымын деме деген бар ғой. Сондықтан да шамалы мақамды бұзушылық бар. Ол енді қайырма дейді бізде, соңындағы жырдың қайырымы бар. Соны екі бөліп, үш бөліп қайыратындар шығып жатыр қазір. Бұл да мәселе. Үлкен мәселе ол. Оның келешек ұрпақ сөйтіп үйренеді. Сосын оның дым қадір қасиеті қалмайды. Соған байланысты шамалы мақамды үйрететіндер дұрыстап үйретсе дейміз. Енді университет қабырғасында жақсы. Ол енді төселген барлығы, беріліп жатқан ұстаздардың барлығы. Кей елді мекендерде бар, енді мақамды бұзушылықтар бар. Енді дұрыс айтып отырсыз, әр өңірдің өзіне тән бір мақамы болады, арқаның өзіне тән бір сарыны, сырдың өзіне тән бір мақамындағы айырмашылық, ол бір үнсіз бір жаңа консерватория секілді. Сіздің мақамыңызға қарап қандай мектептің, жыраулық мектептің үлгісі екенін бірден танитындай болған. Әрине, оған жаңағыдай мақам бұзудың өзі үлкен қиянат екені сөзсіз, иә? Анау Тұрмағанбет ауылында Сүйінбай деген ақсақалдар болды, Ақбай деген мықты жыраулар. Солар өлең айтып отқан жырау мақамды бұзса, төмен қарап өздерін өздері қолдарын қысатын тұғын қатты. Ананың мақамды бұзғанына. Сосын айқайлайтын тұғын артынан. Қайсы өйтіп айқайлайтын адамдар жоқ қазір мақамды бұздың деп. Оның өзі айтып отырмын ғой, сыр бойына тән мақамдар бар, оны бұзып, оны өзгертіп қажеті жоқ. Оны біреулер шығарса, жаңа мақам шығарсын басқаша. Осыны келеді да, бір қасына бірдеңе қосады да, өзім мақамын дейді. Басқаша бірдеңе шығарсын деймін да. Мысалы, кейбір әндерге де кіріп кеткен бар біздің мақамдар. Қарап отырсаңыз, оны айтпай ақ қояйын, енді кейбір әндер таза біздің мақам. Өкінішке орай, қазір жыраулық өнердің ғана емес, жалпы қай бір өнердің үлгісін алсақ та, тыңдарман, көрермен әлде қайда бір асығыс. Қазір ешкімді ұзақ әңгімені үйтіп тыңдата алмайсың. Ұзақ жазылған мәтіндерді оқытуға да, оқуға да құлықсыз. Ұзақ айтылған домбыра дастандарды да бір асығыс салғырт тыңдайтындай бір жұрттың бойында бір әлде қандай қарбаластықты сезінеміз. Бұл бір қарағанда барлығы қызмет бабында, барлығы бір әлдеқайда жұмысын атқаруға асығып баратыр десек те, сол замана көші ғой, сол жауапкершіліктің үдесі. Осы жерде қандай мәселе бар, қалай ойлайсыз? Неліктен біздер қазір тым асығыс болып кеттік? Енді уақытында біздің Тұрмағанбет ауылда, басқасы да бір керемет үйіп тыңдайтын тұғын. Таң атқанша жырлатып, сол елден міндетті түрде бір жырау шығаратын тұғын. Ақсақалдар айтты, кешке жақын бүгін мына жерде жырлайсың деп, анау ұялғаннан болса да жаттап, бір таңдық өлең жаттайтын тұғын. Сол кездегі ақсақалдар ауылдан бір адамды міндетті түрде шығарады жырау. Шықпасына қоймайды. Жанары оттай жайнаған бір шын мәнінде ана сіздердің жырды тыңдап арқаланып отырған баланы баулып қанатынан мәпелеп осылай жырау қып шығарады. Міндетті түрде шығаратын тұғын. Өйткені Жаппар Тұңғышбаев деген жырау болды. Сонда елде мықты жырау қып шығарды. Ақсақал қайтыс болды марқұм. Мықты жырау болды. Енді біздің үлкеніміз болды сол кісі. Қайтыс болып кетті ол кісі де. Кейін бірталай жырауларды шығарды елде. Мен енді
мектепте оқып жүргенде тиіп қашып өлең айтатын едім. Біздің құрдастарымыз өлең тыңдамайды ғой жүрттермен. Тұрмағанбетке бар 10-шы класымызда бір отырыс болды баяғыда құрдастармен. Сол терме айтсам үйіп тыңдап отыр бәрі. Үйінің үлкендері тыңдады. Ол жақта үлкендердің бәрінің ол кезде көзі бар тұғын. Иә. Енді қазір де тыңдайды, бірақ енді анау қазалдың сарбұлақ дегенде бидас ағамды неше рет шақыр. Енді өздерінің кадагометін жасаймыз, көрғылын айтып берсінші деп. Ол жақтың тыңдауы. А бері жақта қалар, шын айтқанда жаңағы айтып атқаным 2 минуттық, 3 минуттық терме 4 минутқа жеткізбейді. Көп ойбай уақыт аласыңдар. Кесіп тастайды. Кесіп тастайды болды. Ойбай болмайды ол. Артық уақыт есептесіңдер. 1 сағат 10 минутқа есептеп отырмыз деп. Иә. 2 минуттық, 1,5 минуттық айтатындар да бар. Сондықтан да қазір енді тыңдау жазайып баратыр. Иә. Өткенде бидас ағам айтып еді маған. Ай, осы көп жаттап тыңдауға жетсе жоқ ол қазір. Yeah. Бұны қайық қайтасың бәрі деп шын айтқанда негізінде сол кезінде көп жаттау дастандарды бұл жаңағы дастан түрлі поэма сарындас үлкен оқиғалы жаңағы үлгілерді жаттайтын бір жадымықты ұрпақ болды иә сол кезеңдерде болды ол уақыттарда енді мысалға біз кішкентай кезімізде алпамыс қобыланды қамбар батыр көрғұлыны рүстем дастанды біз бәрін оқыдық иә илияс сембелиннің көшпенділерін бату хан бәрін оқыдық біз ол кезде сол елдің адамдары мысалы мен Ақжарда өстім ғой кітапхананы кітапхананың барлығын аралап жүріп кітап оқитын тұғынбыз оқымаған кітабым жоқ екен мен кішкентай кезімде бүкіл жыр дастандар бәрін оқыдым соны оқығанда біреулер өлең айтып отырған кезде біз көз алдымызға елестетіп отыратын тұғынбыз сондай нәрсе бар тұғын қазіргі уақытта мынау енді дамыған заман деді интернет басып кетті біреу бір кітап оқымайды ғой кітап оқыса да интернет нұсқасын оқығысы келіп тұрады. Ол соны оқиды кішкентай ғана. Ол жадыда сақталмайды ғой интернеттің бір кемшілігі. Сақталмайды ол телефонмен көріп отырғаннан кейін не сақталсын. Иә ол кітап мысалға мен кітап оқимын. Тұрмағанбеттің 4 томдығы 5-ші томы шықты жақында Ерхан Кәрібосовтың жинақталуымен. Соның ішінде не жаңалықтар бар екен, тағы мен оқымаған жерлерім бар ма екен деп ішінде мақалдарын оқимын болмағанда. Сосын ананың мысалға тұрғыда өзімнен өзі не қылып отырамын жаңағы өлеңдерін сараптап отырамын. Мынау неге байланысты шыққан деп мысалға анау Ленинге деген өлеңі бар Тұрмағанбеттің. Қараңдар Лениннің тұрысына дейді. Әрістің жөн сілтеп тұр ғой тұрысына дейді. Анауны кекесімен жазғанда? Иә. Иә. Ұғына білгенге. Ұғына білгенге. Астарлап. Иә, астарлап жазған қарап отырсаңыз. А қазір мысалға жаңағы жастарымыз кітап оқымайды, үлкендеріміз бар тыңдайтын. Бірақ олар да көп емес. Біздің тыңдаушымыз азайып баратыр. Кешенде Ұлжан Байбосынның ұйымдастыруымен өткенде жыр күмбездің үлкен концерт өтті. Жыршы жыраулардың бүкіл аудандардың бүкіл облысты қамтыды енді тыңдайтындар келіпті шын айтайын 90% келіпті иә сіздердің енді телевидение түсірді бірақ енді тыңдаушы жақсы болды өзі бір тыңдайтындар бар ғой өзі жаймен сұрыпталып шығады біз 2004 жылына ырзақұл нұртаев деген ағамыз бағбан тәйімбетов екеуі бүгін ағайындар алматыда жыр керуені деген жаңағы республика сарайында концерт өткізді жыр керуендегі кілең жыраулардың концерті біздің сыр бойының осы қармақшының сонда енді 3,5 мыңдық адамдық қой 3,000 адам келді ана концертке тыңдаушылар қандай тамаша алыс жақыннан сол елден көшіп барғандардың бәрі жырға құмар адамдар алматыға көшіп барғандар жақсы тыңдайды сағынып жүреді ғой сағынады олар сосын диск сұрайды әкеңнің дискісі бар ма ананың дискісі бар ма үнтаспасы бар ма деп енді 3,5 мың адам келіпті ана енді тыңдағанда айқайлап отырып уже не бүргенде өзің айқайлап әй деген кезде делебен қозып арқан қозып айта бергім келеді мысалға деймін да ол кезде анау сағатбек қалиев деген азамат ұйымдастырды ана ұлттық арнадағы бір керемет концерт болды кешегінде жыр күмбез дегенде былтыр әкемнің 75 жылдығында да үлкен концерт болды неде театрда да ол кезде де толық адам келді өзі сұрыпталып тыңдайтындар бөлек келеді талғамы жоғары жырды сағынып жүргендер тыңдайтындар аз боп қалды ғой деп сахнада отырып айқайлайды тағы айтшы деп оған уақыт есептеулі ол бұзуға болмайды сондай нәрсе дегенмен мынау алыс жолға шыққанда кейде бір жаңағы құлақ құрышын қандыратын термелерді жыраулық үлгілердің бір сарынын тыңдап отырғанда соны іштей ұғынасың термелердің ұлағаты бөлек кәдімгідей өмірдің философиясын көз алдыңа алып келеді үнсіз ақ сен тәрбиеленесің мойындайсың өмірдің бір тылсымына бойлай түсесің иә қалай келіп қалай кететініңді айтып қояды ғой зәрең ұшады кейбір уақытта иә өмірге қалай келіп қызылды жасылды дүниеге бой алдырып жүрген сәттеріңде бойыңды жия қойып әлгіндей өмірдің шын мәнінде өткінші екенін түйсінесің бұның өзі бір құдірет тек осыны бір насихат жағы
әлі де молырақ болса дейміз ғой. Рас қой, ол енді бізде енді қазір осы біздің Қызылорда телеарнасында бір жақсы бағдарлама береді, Қанекей тілім сөйлеші. Марат жүргізді, Алмас аға жүргізді. Бір жақсы осы бір насихат тұғын. Иә. Иә, сол әлде де көрсетіле берсе, дегеніміз біздің мына телеарна осы жыл бойына, жыл сайын осы өздері демеушілер тауып, жырауларға жыр керуен деген секілді бір фестивальдер ұйымдастырып осы жыршылар қауымын насихаттауға үздіксіз үлесін қосып жүреді. Дегенмен мынау мемлекеттің тарапынан, биліктің тарапынан, мәдениет басқармасы дейміз, әрқайсысының тарапынан осындай бір үздіксіз шаралар жүргізіліп отырса, мұның насихаты да молая түсетін секілді. Әрине, әрине. Сол бағдарламаны күтетін кісілер бар, мысалға. Үлкен кісілеріміз әсіресе. Үлкен кісілер күтеді. Мысалға біздің Хабар арнасынан ұлттық арнадан берсе, Абай телеарнасы ашылды, мысалға біздің ұлттыққа байланысты шамалы біздің жыр өнерін, ән өнерін дамытса бұрын болған тұғын. Қазір олардың барлығы көрсетпейді, тек эстрадалық жанр. Енді оның да тыңдаушысы бар ғой, бірақ енді бір мән мағынасы, сөздері парықсыз сөз. Кейбір уақытта қарның ашады оғанда. Әйтеуір не болса соны ән қылып шығара береді. Бірақ сол қазіргі жастарымызды соған алып барады да, сол әнді іздейді олар кәдімгідей. Мен өмір естімеген әндерді естимін кейбір уақытта, соны балдарым тыңдап отырған. Мен өмір тыңдамайды екенмін. Әннің өзі тәрбие құралына айналып бара жатыр десек, қазір енді бір жалт еткен бір ауыз сөздің, бір хит әндердің кезеңі жүріп тұр енді. Бәлкім бұл да бір өткінші дүние шығар, өтеді шығар деп ойлаймын. Бір бәлкім біздің халықтың осындай мәдениетінің бір заманауи жаһандық процестердің арасында өзін өзі іздеуі жүріп жатыр ма? Дегенмен жаңа әлгіндей көне көз қарияларымыз бар да, оны есті ұрпағы бар да, бәлкім біздің бәрібір туымыз биік болатын секілді желбіреуі нық. Енді бір уақыт өтер, бәрі орнына келер дейсің ғой, бірақ енді алаңдайтын тұстар бар. Жастарымыз соған елтіп баратыр да, біздің жыр термені тыңдамайды мысалға. Енді жастардың арасында өлең жыр термені айтып жүргендер бар, қызығушылық бар. Мысалға менің туған ағам осы жырдан сабақ береді екі жерде. Сосын басқа жігіттердің барлығы, енді балдардың да қызығушылығы бар ата аналары. Балдарды беріп жатыр, соған олар қызығушылық, ілгерілеушілік бар. Бірақ сонда да болса, енді жыр терме дегенің, толғау дегенің тәлім тәрбие ғой, тұнып тұрған. Айтып тұрмыз ғой, Тұрмағамбеттің өмірге келгенде айтатыны бар, 9 ай, 9 сағат, 9 күнде тудырып сау саламат тебіндеттің дейді. Алты айда отбасына отырғызып, жан жаққа күл шаштырып төгіндеттің, жүргіздің, жыл толған соң апыл-тапыл бойымды бұрынғыдан жеңілдеттің. Сөйлетіп екі жаста оны мұны тірліктің тәлім түрлі кебіндеттің, жеткенше жеті жасқа жазықсы қойнымен ата-ананың жеңілдеттің деп кете береді өзі. Мысалға дейінде өмірге қалай келіп, мысалға дейінде. Тұрмағамбетті енді кезінде сырдың абайы деп мойындаған бір қауым ел, ол кісінің философиясы, мынау әдебиеттегі өзіндік үлгісі, жыраулық жанрдағы қосқан қомақты үлгісі, шахнамасы өз артына қалдырған аудармашылық тұрғыдағы философтық бір дәрежесі. Осында біз әлі бүгінгі ұрпақ әлі де зерделей түссе дейміз ғой, енді сіздердің буында уже алдыңғы буынға ұласып бара жатыр, бізден кейінгі бір жас өскін осыны ұғынса деген әрине ішкі ниет басым. Енді қоғам деп қалдық, осы қоғамда сізді қандай мәселелер көбірек алаңдатады? Өзіңіз елдің азаматы ретінде, әке ретінде жаныңызға бататын тұстар қайсы? Енді қазіргі жанымызға батқанда шамалы жастардың болашағы кәдімгідей не қылады, ойлантады. Қазіргі мысалға жұмыс таба алмаушылық, барлығы сеңдей соғылысып, кейбір уақытта маған келіп жатады, айналайындар, мен өнер жағының адамын танимын деймін. Мен оған барып, анаған барып. Әлеуметтік мәселелер дейсің. Әлеуметтік мәселелері, содан кейін жаңағы қазіргі уақытта би берекетсіз, сөйлеу басқа, ол қайда отырмын деген мәселе де ойландырмайды ешкімді. Бір барлығында, мысалы барлығына көпке топырақ шашпаймын, жеңіл ойлаушылық бар да барлығында. Арзан қол дүниелерге боялдыру басын. Арзан қол, бір жылтыраған дүниені алса, әке шешесін қарызға кірдірсе, ол бүгінгі телефон алса 500 мыңға. Соны әйтеуір бұл бір жылтырағанға құмарлық. Ол сосын шамалы парықсыз ой, терең ойламайды да ешқайсысы. Бүгінгісі өтсе, ертеңгі күнді ойламайды не болатын. Соған бір қарным ашады кейбір уақытта. Сыртқы жылтыраққа көбірек маңыз аударып алдық қазір. Өкініштісі сол, және жастардың көбі материалдық құндылыққа ден қойып кетті. Бұл мысалға телефонды 500 мыңға алып жатыр, неге аласың деймін да, басында жоқ,
аяғында жоқ, не сенкі десем, суретке осы телефон жақсы сурет дейді. Не ол сурет? Мысалға деймін де. Иә, үйіңнің қамын істесе сенің шамалы. Бір жетісіп отсаң мен қуанар едім деймін де. Сен атаңа қорған бол. Қорған болып шамалы бір қолғап сетсейші. Ең болмаса десең жоқ. Сосын жеңіл күлкі, арзан күлкі, жеңіл ой көбісінде. Енді біз бүгінгі күні және бір мәселе болса, ол отбасы құндылығы, отбасының іргесінің бекем болуы дейтін мәселелерде қазір үлкен алаңдаушылық мемлекеттік деңгейдегі мәселеге айналды. Отбасы іргесінің ажырауы дейміз. Осы тұрғыдан келгенде біз ұлттық тәрбиенің діңгегін жоғалтып алған секілдіміз. Ұлттық тәрбиеге баса назар аудару үшін өзіңіз қандай кеңес берер едіңіз жыраудың ұрпағы ретінде? Ұлттық құндылықтарды көбірек оқиын мен деп. Сосын мақал мәтел оқиын. Көбіне біздің бұрынғы салт-дәстүрлерімізді оқиын. Ұлттық менің өзім айтайын. Менің ұлым мен қызым малдарды айыра алмайды. Өмір бойы қалада өскен. Иә. Иә, кейбір уақытта ұрыстан. Малдың төлдерін айыра алмай қалды. Малдың төлдерін айыра алмайды. Иә. Иә, менен ол балдарым жамандаған емес. Енді кезінде біз пішен орып, отын жарып, қора тазаладық деп пішен дегенде қоймайсыз ба, осы пішен дегенді білмейді екен. Иә. Елде мысалға елдің әңгімесін ақсақалдардың қасында отырып тыңдайтын ек. Қазір балдарды үйге үлкен кісілер келсе қасына отырғыза алмайсың біріншіден. Отырмайды. Жалығып кетеді. Не айтып отыр дейді. Иә. Сомал мәселе үлкен. Иә, үлкен мәселе. Мына ағаларымыз бар, кер уақытта балдарын ертіп, үлкен кісілердің қасына отырғызып қояды. Иә, ол отырған менде басқа нәрсені ойлап отырады деп телефон шұқылап отырады. Иә, біз енді әңгіме тыңдағымыз келеді. Енді менің бірталай араласатын адамдарым бар. Имамдармен де араласам, үлкен кісілермен де араласам, барлығымен араласам, мен жас кәрі деме, үлкен кісімін. Енді сол жастарды қасына отырып, біздің енді жас жеткіншектеріміз бар, жырауларымыз. Өлең айтып жүрген. Олар отырып тыңдайды. Өйткені олар жыр термемен құлағына сіңген, сол әңгімені тыңдайды олар отырып. Иә. Негізі қайда деген сияқты. Иә, олар қаяқтан шықты, неден шықты, Тұрмағанбеттің әңгімелерін, Шораяқтың, Омардың әңгімелерін айтып отқан кезде Кете Жүсіптің. Олар тыңдап отырады қызығушылықпен. Ал басқа енді жырға, өнерге не қатысы жоқ жастар, ол тыңдау, ол салт-дәстүр-ау, мынадай қылу керек ау деген нәрсе олардың ойына кіріп те шықпайды. Интернеттегі сол сейіл серуенге көбірек қызығып отырады, иә? Иә, мен мысалы қызым тарихта оқиды. Соған тарихқа сұрақ қойып отырам. Мынадай болды, ертең сен болашақта мұғалімсің ғой деймін да. Ертең саған маған бір оқушың сұрақ беріп жатса, ыңғайсызданып қаласың ғой. Мынау қай жылы басталды? Соғыс, азамат соғысы қай жылы басталды? Кенесарының соның бәрін сосын жауап бере алмаған жерге жүгіріп барып кітаптан оқиды. Ойында қалады ғой, әкем қойған сұрақ еді деп. Сондай көп сұрақ қойып отырам әдейі. Иә, бойында қалсын, шамалы тоқсын деп. Я енді 4-ші курс биыл бітіреді, ертең болашақта ұят болады деймін де саған. Сабақ беріп отқанда бір оқушың саған ақыл айтып жатса, сенен білгір болып жатса, енді алдыңнан артың биік болсын дейді ғой. Я өзім көп сұрақ қоямын өзім қызыма. Я жетелеп отырасыз. Жетелеп отырамын, әрқай дамытып отырамын. Я біздің мен бұрынғы мектепте оқығанымыз мысалға, мен 89-да мектеп бітіріппін. Бір қалған сол. Неяқта. Сол оқығанымыз әлі қалды. Я ол кезде мұғалімдердің мықтылығы ма? Мысалға мектепте оқығанымыз ғой, мен мектепте оқыған кейбір өлеңдерді әлі күнге жатқа білеміз, иә? Иә, білемін. Мысалға мен Сәбит Дөнентайдың ұмытылмас деген несін, өлеңін әкем айтқан термеге қосып. Біз сол мектепте жаттадық, әлі тұр, соны әлі айтамыз. Сол кезде біздің зейініміз мықты болды ма, жадымыз мықты болды ма? 6-шы класта ма, 5-ші класта жаттаған өлеңіміз сол. Бүгін үздік оқушыларымыз өкінішке орай бүгін айтып берген үлгісін, жырын, не поэмасын ертең есіне түсіре алмай қалып жатады. Сол жаттың әлсіреуі, әлкім жаңа өзіңіз айтқан интернеттің кері ықпалы. Жақсының жалғасы болсам деп осы жыраулық өнерді жалғап жүрген өзіңізден кейінгі буын жастардың ішінен кімдерден үлкен үміт күтесіз? Енді біздің кейін жақсы болып серік, Руслан-дар шықты, Ахметовтар. Олардан кейін Күнсұлулар шықты, жақсы шықты Күнсұлу. Күнсұлу, Марат, да? Иә, Күнсұлу, Марат, сол мына Нұртілек, бәрі өз замандастары, артымыздан ерген інілеріміз ғой енді қарындастарымыз. Сосын енді қармақ жағынан Ғазиза, Ақбаева, Нұршат шықты, Шаймаханова. Олардың біреуі Алматыға кетті, сол жыраулар үйінде оқып, біреуі Астанаға кетті, біреуі Шымкентте. Қазір енді жақсы шығып жатқандар бар енді. Біздің енді қазір студенттерінде ана Мәлика Алдамжарова Түркияда оқып жатыр. Жақсы жеткіншектер бар, келе жатыр. Бірінен бірі қазір жыраулардың ішінде де өзі жыраулардың арасында бәсекелестік болмаса тағы болмайды. Ана жерде мен жаттайын, мына жерде мен жаттайын деген нәрселер.
Қармақшыда шахнама жырлау дәстүрлі болған тұғын. Ол енді кейін не қылып қалды? Қазір енді өткенде Қайрат Нұртай әкім болған уақытында біз анау Көмекбай ауылынан бір класс ашып бердік. Машарап атындағы. Сосын Сырым Әділбек деген жігіт ақынет Астанада жүрген. Сол Қармақшының ақындығы самал дамын қарамай, соған қатты қарным ашып жүретін тұғын. Сырым Әділбек белгілі төселген ақынет. Айтыскер ақын бала. Айтыскер ақын бала. Соны елге қалдырдым мен. Мұрындық қой. Сол әкімге кіріп, осыны алып қалмасақ болмайды деп. Иә. Қазір уақытта енді елдерде бар жас балдар. Мына Бедебаев деген кішкентай бала бар. Тағы өткенде бір кішкентай қыздарды көрдім. Енді жаңағы біздің жыраулар үйінде елді мекендерде әр жыраудың жаңағы жасына байланысты 150 жылдығы, 145 жылдығы, Шораяқтың Омардың 145 жылдығы деп атырмыз. Соған байланысты мысалға әр жерде фестивальдар, конкурстар болады. Біз сол жерде көріп қаламыз жақсы жырауларды. Енді менің артымнан еріп келе жатқан Нұрбол деген ағам баласы, Байбол деген бар көшіне. Жақсы төселіп келе жатыр. Русланда оқиды, оны әкесі үйретеді бір жағы үйінен. Әкемнің, көшіне әкемнің үнтаспасын бергенмін. Айт, айт, осыны айт деп. Жақсы төселіп келе жатыр қазір. Жаңағы айтып жатырмыз ғой. Енді біздің сыр бойында жалғасып келе жатқан Ешнияз Сал, Кете Жүсіп, Мұзарап, Сабыт тұғын. Бізден Жиенбай, Рүстембек, Көшіне, Бейдас, одан мен келе жатқан арбалы Нұрбол мен. Енді Байболымыз шығып келе жатыр, Алла қаласа. Сөйтіп олардың да үміт күтіп отырмыз. Дауысы енді мен әкемнің дауысына ұқсайды, қайырма. Бізде енді шамалы еліктеушілік болды. Сапар ағай болды, қойшы болып Ақжарда. Сол кісі Көшіне ұқсап айтатындығын, соған еліктедім, анаған еліктедім, Алматыға бардым, мынаған еліктедім. Қайтып бәрі жолға түстік қой айналып келгенде. Бірақ енді шамалы еліктеушілік бар бізде. Менің мысалы Нұрбол деген ағам ешқандай мақамды бұзбайды. Табиғи. Табиғи. Саф қалпы. Қалай үйренді, сол қалпы. Ол немес, біз енді көп жерде жүргендік, мына жерден, мына жерден. Әрқайсысына еліктей бергеніміз көп болды. Ал Нұрбол табиғи дүниеде шынайылық басымырақ болады ғой. Сол жағына көңіліңіз сүйінеді ғой. Иә, иә, ол Нұрбол бұзбайды. Сосын дауысы да әкеме ұқсайды. Енді баласының да дауысы әкеме ұқсайды. Қоңыр үн, әдемі дауысы бар. Өзі бұрын вокалист ол. Бірақ қазір домбыраға ауысты, Қорқыт Ата университетінде оқиды. Русланда оқып жатыр, Ахметовте. Жақсы, шүкір. Олай болса, бүгін бізге алтын уақытыңызды бөліп, Арнұраға осындай мазмұнды әңгіме өрбіткеніңізге алғыс айтамыз. Шын мәнінде өзіңіз секілді ардағалар барда, оның ізін жалғаған әлгіндей тілге тиек етілген жақсы жасөспірімдеріміз барда, біз бәрібір осы жыраулық өнердің өлмес өнер екеніне шын мәнінде сенеміз. Қашанда осы сізбен біз сүйген рухы биік өнердің туы биікте желбірей берсін. Рахмет, толқын айналайын. Сіздерге де шығармашылық табыс тілеймін.